Қазақстандағы бизнес инкубациялау ахуалы және даму перспективалары. Бүгін Астанада осындай атаумен республикалық конференция басталды. Елімізде бизнес инкубациялау 2000 жылдың басында үлкен қолдауға ие болып, халықаралық донорлық бағдарламалар қаржыландыруды тоқтатқан бойда қызметі бәсеңдеп қалған болатын. Конференцияға қатысушылар осы жұмыстарға қайтадан қарқын беру мәселесін талқыға салды. Халықаралық тәжірибе талданып, агробизнес инкубаторының моделі таныстырылды. Бизнес инкубаторлар кәсібін енді ашқандарға жеңілдікпен кеңсе ғимаратын ұсынып, іс жүргізу жұмыстарына жәрдем беру керек. Бизнеске инновациялық технологияларды енгізуде де осы бизнес инкубаторлардың рөлі зор. Қазір әлем бойынша 4000-нан астам инкубатор бизнес құрылымдарына қызмет көрсетіп отыр. Ал бізде бизнес инкубация құрылымының саны 24. Соның үшеуі ғана мына бизнес инкубатор деп айтуға болады. Моноқалаларды дамыту бағдарламасы бойынша 27 моноқалада біздер бизнес инкубаторларды ашуымыз керек. Өкінішке орай қазір тек қана Жаңаөзен қаласында бар, бірақ әрі қарай жұмысты біздер жалғастырып, көбінше бұл жұмысқа әкімшіліктер тартылады.